Егер де сізде седалищный нерв қысылған болатын болса, және седалищный нервті созып босатып жүрген болсаңыз, осы видео сізге арналады. Бұл видеодан сіз неге созу ауырсынуды күшейтеді, және де бұның жүйкені емдеудің ғылыми дәлелденген жолдары бойынша сіздерге оны емдеудің жолын көрсетеміз, және де оның созылудың зияны қандай болатынын көрсететін боламыз. Мен доктор Абылайхан, невропатолог, физический терапевт, омыртқа буын саулығы жайында көптеген ақпараттармен және де керекті жаттығулармен бөлісіп отырам. Маған тіркелуді ұмытпаңыз. Және де өз басыңызда осы созылумен емдеп жүрсеңіз, өз оқиғаңызды жазыңыз, және де маған сұрақтарыңыз болса, комментарийге сұрақтарыңызды жаза кетіңіз. Седалищный нервті босату бұл қателік. Себебі седалищный нервтің қысылуы, мысалы, сіздің беліңізде грыжа пайда болып, ол нервті қысса, организмнің қорғаныс реакциясы ретінде бұл айналасындағы бұлшықеттер тырысады. Яғни белдің айналасындағы бұлшықеттер, аяқтың артындағы бұлшықеттер тырыса бастайды. Сізді көп қозғалысқа келмей, яғни сіз қозғалып қойсаңыз, қатты резко қимылдасаңыз, бұл нервті ары қарай зақымдап алуыңыз мүмкін. Сондықтан да сол бұлшықеттің тырысуын, нервтің ары қарай қысылуын алдын алу үшін сол бұлшықеттер тырыса бастайды. Ал адамдар бұл кезде үлкен қателік жасайды. Инстинктивно адамдар созылып, тартылып, қатайып тұрған жерді созу керек деп ойлайды. Ал егер сіз созсаңыз, бұл бөлікті дәл осылайынан, бұл кезде нерв бұл жерде қысылып тұр, а сіз оны соз босатып атсаңыз, организм ойлайды, что біздің бұлшықеттің күші жетпей жатыр деп. Екі есе мидан сигнал келіп, бұлшықетті екі есе тартады. Бұның әсерінен сіздің ауруыңыз күшейеді, және де нервтің қысылуы екі есе күшейеді. Сонымен қоса сіздің ауруыңыздың, қабынуыңыздың екі есе күшеюіне алып келеді. Тағы бір түсіндірме ретінде мына нәрсені қараңыз. Бұл жіпті нерв деп елестетіңіз, ұзыннан жатқан, ал бұл бөлікті грыжа деп елестетіңіз, яғни нервті қысып тұрған грыжа деп елестетіңіз. Нерв қысылған кезде оның алдындағы бөлікте, қысылудың алдыңғы бөлігінде қан айналымы нашарлайды, соның әсерінен осы бөлікте ісіну жоғарылайды. Ал егер сіз арғы бөліктен, яғни аяқ жақтан тартатын болсаңыз, яғни созылатын болсаңыз, сізде осы ісіну мына жерде қаттырақ қысыла бастайды. Ол мына мысалда қараңыз. Мына түйін, біз астынан тартып атырмыз, аяқты созып атырмыз. Сол кезде мына түйін мына жерден өте алмай, арлы-берлі, дәл осы бөлікте қаттырақ қысылуға алып келеді. Яғни не артқа қайтпай қалады, не алға жылжымай қалады. Соның әсерінен көп адамдар еңкейіп, бір орында қатып қалатыны. Егер де сіз осы созылуды тағы ары қарай жалғастыра берсеңіз, ісіну жоғарылай береді. Соның әсерінен, созылу әсерінен қабыну артады, және де ауруды күшейтесіз, және де өз жағдайыңызды өзіңіз қиындатуыңыз мүмкін. Адамдардағы тағы бір қателік бұл ескі тәсілмен емдеу үрдісі, баяғыдан келе жатқан ауруды емдеу әдісі. Яғни бұрында бізде қалай емдейтін еді? Бұлшықет тырысып тұр, оны уқалау керек, оны созу керек, инемен босату керек, немесе турникте созу керек, қазір инверсионный столда созу керек, немесе бассейнде созу әдістері пайда болып жатыр. Бұл нәрсе қателік. Неге? Өйткені бұл бұлшықет маңызды емес, көбінесе бұлшықет бұл екіншілікті. Бұлшықетті емдегеннен пайда жоқ, бұл симптом болып табылады. Ал оның негізгі себебі оның түбірінде, бел омыртқасында. Бел омыртқасындағы нервті босатыңыз, сізде бұлшықет автоматты түрде босайтын болады. Яғни бұлшықет нервті сіз декомпрессияласаңыз, және де мобилизация. Бұл жайында қазір түсіндіретін боламын. Ал енді осы седалищный нервті босатып, оны емдеудің нағыз ғылыми негізделген екі қадамдық стратегиясын көрсетейін. Бірінші қадам бұл кеңістікті ашу, немесе декомпрессия деп аталынады. Яғни омыртқаралық тесікті ашып, ондағы жүйкенің қысымын азайту болып табылады. Бұл бірінші қадам. Екінші қадам мобилизация, яғни нервті босату. Біз омыртқаны босатқаннан кейін, оның аралығындағы нервті сырғанатып босата алсақ, ондағы қабынуды баса аламыз. Ал қабыну басылса, бізде ауру сезімі басыла бастайды. Бірінші қадам омыртқаның декомпрессиясын жасау үшін, яғни омыртқа аралығындағы тесікті немесе қысылып тұрған жерді ашу үшін, біз екі жастықты алып, дәл осындай диванға қырыңызбен ауыратын бөлігіңізді осындай арка қылып ашып жатамыз. Яғни бұл кезде сіз гравитация күшін, яғни жердің тартылу күші, адам тік тұрған кезде гравитация күшімен омыртқасы қысыла бастайды. Ал сіз жатқанда сізде омыртқаңыз бос жатып, оның аралығы ашыла бастайды. И ол ашылғаннан кейін ортасындағы нервке
дем алуға, тыныс алуға мүмкіндік бере бастайсыз. Дәл осы қалыпта кемінде 2-3 минут жатуға тырысыңыз. Екінші қадам нерв мобилизациясы, яғни нервті сырғанатып босату. Ол үшін диванда шалқадан жатып, аяқты, ауырмайтын аяғыңызды тіке созып, бірақ табанды өзіңізге бүгіп қоясыз, және де мойныңызды көтересіз, ауыратын аяғыңыздың астына ұстап, сіз жоғары көтерген кезде тізеңізді, басыңызды шалқайтасыз. Ал түсірген кезде бірге түсесіз. Ең басты шарт ауру сезіміне дейін жасалыну керек. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Бір аяққа 30 рет, бір аяққа 30 рет жасалынады. Бұл жаттығудың индикатор ретінде ауру сезімі сізде жоғарыдан төменге қарай, яғни сіз жатқан кезде, немесе табаннан беліңізге қарай ауру сезімі азаю керек. Бұл нәрсе сіздің дұрыс жасап жатқаныңыздың белгісі болып табылады. Созылудан разницасы, созылуда тек сіз тік тартасыз, аяқ тартады ғой. Соның әсерінен белде ауру сезім күшейеді. Ал бұл жерде сіз нервті бір қалыпта алға артқа жасайсыз. Яғни былай и былай. Бұл нәрсе алға артқа жылжығаннан сол бөліктегі нервтің ісінуін азайтып, қалынуын төмендетеді. Соның әсерінен сізде нервтің бұлшықеттің тырысуы азая беретін болады. Бұл екі қадам мобилизация және декомпрессия сіздің жағдайыңызды едәуір жеңілдетеді. Ал егер де сіз өмір бойына осы аурудан құтылғыңыз келсе, және де жүйелі қадам-қадаммен жасалынған емдік жаттығулар бағдарламасын алғыңыз келсе, төмендегі жекеме емдік жаттығу деп жазып жіберіңіз, мен сізге толық бағдарламаны жіберетін боламын.